Армысыздар, тыңдармандар. Қазақша контентті қолдап, лайк басып, әңгімені соңына дейін тыңдап, менің YouTube арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Кіші жүздің әлімі, етек жеңі мол ел еді. Оның ішінде кішкенеден тарайтын алты рудың да қабырғалы жұрт екенін бәрі білер. Сол алты кішкененің ішінде түтін саны көп асанның ішінде бейде бай да, батыр да, бағлан да туыпты деп, ескі шежіреден шерте бастайтын біздің жақтың кәрі құлақтары. Асанның бір баласы Сырлыбай болса, ол өзі беске бөлінеді. Сол бес Сырлыбайдың бірі Дәулетиярда Пұсырман деген бей өткен. Өзі Жанқожамен тостас. Адуынды, кеудесін ешкімге бастырмаған жан болса керек дейтін ескі әңгімеге жүйрік қариялардың бірі ет піскенше осындай көне тарихтан қозғап. Бала күнгі шал кемпірдің етегіне оралып өскен біз қонақасыға шақырылған қариялардың аузын бағып отырамыз. Оларда сыртта бүлкілдей пісіп жатқан танауды жарар биылғы соғымның иісіне елтіген күйі әңгімесін жалғастыра беретін. Мына сенің құдаң отырған Елшекеңнің ауылы жаңа құрылыстың ту сыртында сол Пұсырманның үй тамы бар, деді әлгі қария менің атама қарап. Пұсырман арық қаздырып, елді диқаншылыққа бастаған адам. Ат үстінде мал бағып жүрген көп ағайынға жер қадірін ұқтырғанға ұқсайды. Ол қаздырған арықтың ізі әлі бар. Сол жаңа құрылыс маңайында Асанның алты арығы дейтін жерде қалған. Менің естігенім Пұсырман емес, оның ұлы Әймбет жайлы еді. Айтыңыз. Отырғандар қоштап қойды, әңгімешіл ақсақалды. Жарығы жоқ ауыл көптен керосин шаммен отыратын еді. Ала көлеңке бөлмеде қолыңда еңе сүйкей етпетте жатып бала біткен әлгі қарияның аузына қараймыз. Әймбетте осал емес, келі кісі болған дейді. Өлерінде баласы Құттымбетті шақырып, шырағым, жақсының тұқымын көрбақ дейді, деген сөз бар. Мен бақилық болған соң сүйегімді күзетерсің. Желленген соң сол көрбақ 3 күн ішінде келу керек. Соған қорлатпассың, дейді екен ғой Әймбет жарықтық. Бәрекелді, бұрынғылардың бәрі асыл ғой, деді жанындағы малдас құрып, тізесі түйісіп отырған екінші қария. Әңгімешіл ақсақал оған ләм деместен қызық дүниесін жалғастыра берген. Өлер әке өлді. Құттымбет бар жөн-жоралғысын жасап, жерлеуді ағайынымен өткізеді. Ағайын тараған соң, соңғы өсиетті еске алып, күн бата, мылтығын алып, топырағы суып үлгермеген қабірді күзетпей ме? Бірінші түні еш жамандықсыз өтеді. Бәленің басы екінші түні басталады. Құттымбеттің сәл көзі ілініп кетсе керек. Сыр еткен дыбыс шығады. Шалмажан мылтығын алып, қараңғыда тыңдайындай қалады бұл. Өзі жүрек жұтқан әрі тұқымында бар ерлік. Қабірге жақындаса, топырақтың бетін бірталай аударып кеткен екен әлгі бәлең. Ақсақал осы жерде бір жөткірініп алды да сөзін жалғай берді. Әңгімені ширай түскенін білген дастархан басындағылар тыпыр етпей отырмыз. Үшінші түні Құттымбет көз ілмей күтіпті әлгіні. Аты жаман албастың қараңғы түні ғана соғатынын көрінеді. Ай бетін бұлт жапқан уақытта шашы жалбыраған, адам кейіптес біреу қабірді жан ұшыра қаза бастаған ғой. Аңдысың аңдап, манадан бері сақ отырған Құттымбетте бәлемнің жүрек тұсы осау деп мылтығын көздемелеп шүріппесін басып кеп қапты. Тарс еткен дауыстан бөлек, ана жабайының шыңғырған дауысы әлемді алатынға ұқсайды. Жер мен аспан қатар күңіреніп, әлгі ышқынған дауыспен «Әй Құттымбет, тағы ат мені, тағы атсаңшы!» деп зар илепті. Тағы бір басып жіберетін нәлетті деп аяқ жақта отырған жастау ағамыз шыдамай қозғалақтап. «Жоқ, атпаған», деді қариямыз арқасында тұрған жастықты әрі бері түзеп.
өзіңнің де шамаң осымен бітті-ау, деп жақын жердегі тұсаулы атына барыпты. Қызығы сол, көрбақтың шыңғырауынан байқұс аттың құлақ мұрынынан қан кетіп, тіпті қан сиып жібергенге ұқсайды. Қош, ертеңіне елге айтпастан жақын серігін ертіп, әкесінің моласынан бастап із кесіпті Құттымбет. Жарамда ат мінген екеу қорым басынан сүйретілген ізді аңдып бірталай жер жүрген. Ол іс мына біздің Қотан көлден әрірек жатқан Ойбай-сордың жанына кепті. Құттымбеттің көргені сонда адам кейпіне ұқсайтын, шашы жалбыраған, тырнақ сояудай, денесін жүн қаптаған ұсқынсыз хайуан дейді бұрынғылар. Иә, көрбақ дегеннің көрге түсінетінін бұрынғыларда айтып кетіпті ғой, деді тағы бір қария үрпиіп отқан біз жаққа бір қарап қойып. Бұл өзі өлген адам етімен қоректенеді ме сонда? Деді манағы екінші рет ату жайлы айтып қалған ағамыз. Менің естігенім, деді көне аңызды қозғаған қария, былғары мәсі киген аяғын іргеге қарай созып жатып. Көрбақ деген не өзі? Бұрынғы шалдар былай түсіндірді ғой. Біреудің қызы оң жақта отырып, некесіз қыз туады. Ол жүзі қарадан туған қыз тағы да некесіз қыз табады. Одан туған қыз тағы етегіне ие бола алмай қыз туады. Осы үшінші буын адам етін жейтін көрбаққа айналады екен ғой. Құдай-ау, өзің сақтай қор, абыройсыздықтан. Тіпә-тіпә, өзімен кеткір. Аллам бабалар қасиетінен ажырата көрме, үрімбітағымызды, деді төменірек отырған бір топ әже. Ішегін тарта әңгімені құлшына тыңдаған біздің көз алдымызға қорқынышты құбыжық елестейді. Көзді тарс жұмып, Сары апамның артына ығысасың. Ет тартылады, қолға су құямыз. Қол орамал асынған дүмшелі бала шалдарды жағалай берді.